Садақпен қаруланған ер адам Норвегиядағы Консберг қаласында 5 адамды өлтіріп, 2 адамды жарақаттады. Бұл туралы жергілікті полиция хабарлады. Өкінішке орай 5 адам қаза тауып, 2 азамат жарақат алды. Жарақат алғандардың бірі полиция қызметкері. Ол оқиға болған кезде қызмет бабында болмаған. Қазіргі таңда ол өзге жарақат алғандар секілді ауруханада жатыр. Күдікті қамауға алынды. Оның неліктен қылмысқа барғаны әзірге белгісіз. Норвегияның үкімет басшысы бұның террорлық акт екенін жоққа шығармайды. Мен қылмыстың теракт екенін, оның қандай саяси мақсатпен жасалған анықтау керектігін айтып отырмын. Полиция тергеу жұмыстарын жалғастыру керек. Оқиғадан соң Норвегияның барлық полиция қызметкерлеріне қызмет бабында қару алып жүруге тапсырма берілді. Алайда ұлттық қауіп деңгейі көтерілмеді. Әдетте Норвегияның полиция қызметкерлері қарусыз жүреді, бірақ қажеттілік туындаса офицерлер қаруын алып шығатын мүмкіндікке ие. Сәрсенбіде болған шабуыл елдегі 2011 жылдан бергі болған ең адам саны. Көп қанды оқиға болды. Сол кезде ер адам 77 адамды өлтірді. Марқұмдардың көбі аралда демалған жастар еді. Жас австралиялықтар мектеп асханасында педаль тепсе, оларға піскен пончиктердің иісі таралады. Жақсы жұмыс жасағандарға тәтті тағам сыйға берілмек, алайда бұл жұмыс оңай емес. Біздің мектепте керемет дүниелер болып жатыр. Мектеп оқушылары педальдар тепкен кезде электр жарығы өндіріледі. Олар пончикті пісіретін ыдысты жылытады. Мектеп тәжірибеде жаңартылатын энергия көздерін қолдануды оқушыларға үйретіп жатыр. Мен электр қуатын үнемдеу қаншалықты маңызды екен және планет үшін қаншалықты қажет екен ұқтым. Жоба жаңартылған энергия көздерімен энергия тиімділігі туралы, сондай ақ осындай технологияларды пайдалану туралы көбірек ақпарат білуге көмектеседі. Жобаға жергілікті өнертапқыш қатысады. Оның үйі күн панельдерімен үйдегі гидроэлектрстанцияны электрмен қамтамасыз етіп отыр. Ер адам білімді балаларға үйретуге дайын. Мен өзімнің технологиялық өнертабыстарыма және балаларды оқытуға деген құштарлығыма сүйсінемін. Бағдарламаны жергілікті энергетикалық орталық іске қосты. Бұл бағдарламаға қатысу маған бір нәрсені жақсы істеп, бір нәрсені өзгертіп жатқанымды сезінуге мүмкіндік берді. Бұл мені тыныштандырады және мен әлем үшін аз алаңдаймын. Мектепте жаңартылатын энергия көздерін 4 жылдан бері осылай оқытып келеді. Осы уақыт ішінде электр қуаты мен 30 мың ақш доллары үнемделген. Бұл маймыл явалық кивон. Оны тек Индонезияның адам көп шоғырланған Ява аралынан кездестіруге болады. Алайда келешекте бұл жануарлар тек хайуанаттар бағы немесе суреттерден көресіз. Аңшылық, браконьерлік, орманды отауға байланысты жануарлардың саны қысқаруда. Жануарларды қорғаушылар жабайы табиғатта кивондардың саны тек 400-ге жуықтайды дегенді айтады. Көптеген адамдар ормандарды отауға кірісті. Орман кивондардың өмір сүру ортасы. Бұл аналықтар жануарлардың осы түрінің сақталуына маңызды рөл атқарады. Олар жойылып кетсе, табиғи баланс та бұзылады. Енді экологтар жергілікті тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Олар арнайы белгі қойып, заңсыз аң аулауға және орман отауға тыйым салды. Және жануарларды қорғаушылар гибондардың қырылуына климаттың өзгеруі де себеп дейді. Құрғақ кезде жаңбыр жауып тұр. Бұл табиғатқа әсер етеді. Өнім піспей тұрып, орнына жапырақ өседі. Сол себепті жануарлардың жейтін асыдас. Бағдарламаның тағы бір міндеті адамдарға өрістерді өсіру арқылы ғана ақша табуға үйрету. Олар саяхатшылар үшін экотурларды қалай ұйымдастыру керектігінде үйретіп бағады. Сондай ақ кофе плантацияларын қалай құру керектігінде үйретпекші. Гарри Поттердің жанкүйерлері Лондонның орталығындағы Лестер алаңына жиналды. Мұнда олар сиқырлы таяқшаны үйренбекші. Сиқырлы шайқас тиімді ғана емес, сонымен қатар керемет болуы керек. Бұл өте қызықты және Гарри Поттердің жауларымен қалай күрескеніне өте ұқсас, амалдардың барлығы ұқсас. Маған ұнады, мен сиқыршы сияқтымын. Барлығы керемет өтуде. Балаларды хореограф Пол Харрис үйретеді. Ол Гарри Поттер мен Феникс ордендегі жекпе-жектер сериясының авторы. Барлық актерлар керемет ойнады. Олар дұрыс техниканың қалай орындалу керектігін анық түсінді. Ол балет немесе кунг-фу сияқты.
Мастер-класс жасы қышы туралы алғашқы фильмнің алдағы 20 жылдығына орай ұйымдастырылды. Премьера Лестер алаңындағы кинотеатрда өтті. Қазір мұнда биіктігі 4,5 метр болатын 9 сиқырлы таяқша пайда болды. Мұндай аз ғана мөлшерде әйгілі көп сериялы фильмнің кейіпкерлері де болды. Режиссер Дэвид Йостис алдағы уақытта сиқырлы таяқшаның танымалдылығын болжады. Ол 10 жылдан кейін бүкіл әлемде оған құмар балалар болатындығын айтып келді. 20 жыл өтті. Олардың саны әлі бар. Бұл өте дұрыс қабылданған шешім еді. Гарри Поттер және философиялық тас фильмінің мерейтойы 16 қарашада атап өтіледі. Осы күннен кейін бір апта бойы Ұлыбритания кинотеатрларында арнайы шоулар ұйымдастырыла бастайды. Сиқырлы таяқшалар түріндегі мүсіндер елдің барлық қалаларына барады. Олар Триквилдің фантастикалық жаратылыстар, Дамблдордың құпиялары премьерасына дейін қойылмақшы. Ол келесі жылдың сәуіріне жоспарланып отыр. Әлемдегі ең ұзақ локдаун Мельбурнде, Австралияның екінші үлкен қаласында тоқтатылды. Мұнда 5 миллион адам тұрады. Адамдар кез келген уақытта қайтадан үйден шыға алады. Түнде коменданттық сағат тоқтайтын болды. Виктория штатында ересек тұрғындардың 70% COVID-19 вакцинасының екі дозасын еккеннен кейін карантиндік шектеулерді жеңілдету туралы шешім қабылданды. Біз уәдемізді орындаймыз. Егер адамдар вакцинацияланса, онда біз локдауннан бас тартамыз. Егер егілгендер қысқа мерзімде рекордтық көрсеткішке жетсе, біз шектеулерді көбірек алып тастаймыз деген болатынбыз. Пандемия басталғаннан бері Мельбурнде локдаун 6 рет енгізілді. Жалпы оқшаулау 263 күнге созылды. Бұл 9 айға жуық, әлемдегі ең ұзақ кезең. Екінші орында Буэнос-Айрес, онда локдаун 234 күнге созылды. Мельбурнда қонақ үйлер қайтадан ашылады, бірақ оларды қонақтармен толтыру мүмкін емес. Қазан айының соңында шағын дүкендерге жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Бірақ сол уақытқа дейін Виктория тұрғындардың 80% толық вакцинацияланған жағдайда ғана бұл шектеулер алынады. Бұған дейін 100 күнге созылған оқшаулау режимі көрші жаңа оңтүстік Уэльс штатында тоқтатылды. Онда тұрғындардың 80% толық егілген. Австралия сонымен қатар Жаңа Зеландия мен көлік қатынасын қайта жандандырады. Сонымен қатар ел билігі Сингапурмен шекараны ашу туралы келіссөздер жүргізуде. Австралияда барлығы 145 мың коронавирус жұқтырғандар анықталды. 1,5 мың адам қайтыс болды. Люси деп аталатын ғарыштық зонд әлемде бірінші болып Юпитердің трояндық астероидтарын зерттейді. Аппарат НАСА агенттігіне тиесілі. Іске қосу Флоридадағы Кейп Канавералда өтті. Люси миссиясы 12 жылға созылады. Осы уақыт ішінде зонд астероидтардың рекордтық санын зерттейді. Кейбіреулері диаметрі 225 шақырымға жетеді. Астероидтар көміртегі қосылыстарына бай деп саналады. Ғалымдар алынған мәліметтер күн жүйесінің планеталары қалай қалыптасқанын түсінуге көмектеседі деп үміттенеді. Сондай-ақ органикалық материалдардың пайда болуы және жердегі тіршілік туралы жаңа идея пайда болуы мүмкін. Трояндық астероидтар бұл күнді айналдыратын және планетаның немесе оның спутнигінің орбитасында қозғалатын кішкентай денелер. Юпитердің трояндары екі үлкен топтан тұрады. Марс, Нептун, Уран және жердің трояндық астероидтары да белгілі. Біздің планетамыздың орбитасында осындай бір ғана объект қозғалады. Люси аппарат астероидтары 2025 жылдың сәуір айында зерттей бастайды. Бұл мен жасөспірім кезімде басталды. Екпе алар кезде әрдайым қашып кететінмін. Егілмеу үшін барлығына баруға дайын болдым. Бірақ көп замай оған жаңа жасақтама көмекке келді. Асқан ауыртпалықсыз, инесіз инъекция. Бұл лазерлік технологияға негізделген голландиялық ғалымдардың өнертабысы. Біз терінің беткі қабатына енетін сұйықтықтың кішкене тамшыларын жеделдетеміз. Және бұл көптеген артықшылықтарға қол жеткізуге көмектеседі. Біріншісі – қорқынышты жою. Сонымен қатар біз табиғатты қолданылған инелермен қатты ластаймыз. Сондай-ақ препарат терінің беткі қабаттарына енген кезде біздің иммундық жүйеміз өте жақсы жұмыс істейді. Процесі тез жүзеге асырылады, тек масаның шаққанындай сезінеді. Екпе алған сәтте ешқандай ауырсыну сезілмейді, өйткені терідегі жүйке талшықтарына ол әсер етпейді. 1 миллисекунд үшін сұйықтық бар контейнер лазермен қыздырылады. Ішінде сұйықтықты сағатына 100 шақырым жылдамдықпен шығаратын көпіршік пайда болады. Бір заттың миллиметрге терең енгенін көреміз. Брюссельдегі жолаушылар жаңа әдіске қуанған секілді. Мен кеше вакцинация жасадым. Шынымды айтсам, екпе алу өте ауыр. Сондықтан бұл жақсы идея.
Жақсы шешім, өткені адамдар әрқашан екпе алудан қорқады. Мұнда лазер жұмыс істейді. Сіз ауыртпалықсыз, вакцинациялана аласыз, теріге су тиген секілді сезінеді. Алайда қуануға әлі ерте, себебі әдісті енгізу бір жылдан үш жылға дейін созылуы мүмкін. Перуде көшелер өзендерге айналғандай, елдің солтүстігінде орналасқан Кахамарка таулай мағындағы Перудың кадрлары соны болжап тұр. Биліктің хабарлауынша ондаған үйлер су астында қалды. Олардың кем дегенде бесеуіне құлап кету қаупі төніп тұр. Билік пен әкім кәрізді тазаламайды, ойпаттар су астында қалды. Билік Баньос Делинкаға көмекке келулері дейіс, өткені мұнда бәрі су астында жатыр. Қатты нөсер бізді қапыда қалдырды. Олар су тасқынына келді. Дренаж жүйесі сәтсіз аяқталды. Синчирокидің барлық көшелерін жаңбыр суы басып кетті. Өмірде автожолдар да су астында қалды. Перуде жаңбырлы маусым басталды. Әдетте ол сәуірге дейін созылады. Бұл уақытта су тасқыны жыл сайын болады, бірақ әртүрлі қарқындылықпен. Өткен жолы ақпан айында су тасқыны өте күшті болды. Содан кейін мыңдаған үйлер зардап шекті. 15 мың адамды эвакуациялауға тура келді. Ал 2017 жылы апат 70-тен астам адамның өмірін қиды. Бұл 20 жылдағы ең ауқымды апат болды.